Бүгінгі сабағымызда синус x қосылған синус y тең а, синус квадрат x плюс синус квадрат y тең b түріндегі теңдеулер жүйесін шешіп үйренеміз. Бұл жерде біз жаңа айнымалы енгіземіз. Айталық, синус x-ті u, синус y-ті v арқылы белгілейтін болсақ, u қосылған v тең a деген алгебралық теңдеу алынады. Квадраттардың орнына u квадрат плюс v квадрат тең b деген теңдеулер алынады. Осы теңдеулерді біз алгебралық теңдеуге келтіріп алып, u мен v-ның мәндерін анықтап, орнына қою арқылы x пен y-ті анықтаймыз. Енді осыған бір мысал келтірейік. Мынандай мысал қарастырайық. Косинус x қосылған косинус y тең 0,5, синус квадрат x қосылған синус квадрат x тең 4,7. Енді бұл жерде бірінші теңдеуде косинустардың қосындысы тұрды, ал екінші теңдеуде синустардың квадраттардың қосындысы тұр. Жаңа айнымалы енгізу үшін біз синустардың квадраттарының қосындысын косинустардың квадраттарының қосындысы түріне келтіріп алуымыз керек. Олай болса, біз негізгі тригонометриялық тепе-теңдік бойынша мына формуланы қолданайық. Синус квадрат альфа тең 1 минус косинус квадрат альфа формуласын қолдансақ, сонда синус квадрат x-тің орнына 1 минус косинус квадрат x-ті, ал синус квадрат y-тің орнына 1 минус косинус квадрат y-ті қоямыз. Сонда мынандай теңдеулер жүйесі пайда болады. Бірінші теңдеудің өзін жазып қояйық, ал екінші теңдеуден ұқсас мүшелерін біріктіріп аламыз. Бес. Екіні ары қарай өткізіп жіберейік бірден, және минустарды өткізіп жіберсек бірден. Сонда косинус квадрат x плюс косинус квадрат y тең болады. Мына жерде біз минусқа көбейтіп жіберіп жатырмыз. Сонда екеуі минус 2 болады да, мына жаққа плюс 2 болып шығады. 2 минус 4,7 болады. 4, 8, 1. Тіпті мынаны ұқсас мүшесін ортақ бөлімге келтіріп, мүшесін жазып жіберейік та, бүйтіп жазайық, мынаны дұрыстап жазайық. 8-ден 7 алсаң 1. 0,125. Жаза салайық. Сонда енді жаңа айнымалы енгізуге келді. Косинус x-ті айталық u деп белгілейік, ал косинус y-ті v деп белгілейік. Осы айнымалыларды орындарына қоямыз. Сонда u қосылған v тең болады 0,5-ге u квадрат қосылған v квадрат тең болады 0,125 деген теңдеу шығады. Бұл теңдеуді алмастыру әдісімен де шығаруға болады. Біз біріншісін квадраттап жіберіп, қосу әдісіне салайық. Квадраттап жіберетін болсақ, u квадрат қосылған v квадрат қосылған 2 uv тең 0,5-дің квадраты 0,125 болады. Ал екінші теңдеудің өзін жазып қоямыз. 25. Енді бұны мүшелеп азайтып жіберетін болсақ, u квадраттан u квадратты азайтсақ 0, v квадраттан v квадратты азайтсақ 0, 2 uv қалады. Тең 0,125-тен 0,125 азайтсақ 0 болады. Олай болса 0-ді 2-ге бөлсек, uv, сонда u көбейтілген v тең 0 болды, ал u қосылған v тең 0,15 болған. Мынандай жүйе шықты. Енді көбейтіндінің мәні 0 болу үшін көбейткіштердің ең болмағанда біреуі 0 болу керек. Яғни мына жерде біз екі түрлі жағдай қарастырамыз. Бірінші, егер u 0 болды десек, онда v 0 емес болады. u 0 болса, v-ның мәні 0,15 болу керек. Яғни мынадан біз екі түрлі жағдай қарастырайық дедік. Бірінші жағдай, айталық, u-дің мәні 0 болсын, онда v-ның мәні 0,15 болады. Мінекей. Ал екінші жағдайда керісінше v-ның мәні 0 десек,
онда удың мәні 0,5 болады. Көбейткенде 0, қосқанда 0,5. Сонымен бірінші жағдайда барып орнына қояйық. У деп белгіледік біз косинус x-ті. Сонда косинус x-тің мәні 0 болса, онда косинус y-тің мәні 0,5 болады екен. Бұдан x-тің мәні, косинустың 0 болатын мәні бізде пи бөлінген 2 плюс 2 пи n болатын n зерчиннан. Ал y тең косинустың 0,5 яғни 2-ден 1-ге тең болатын мәні плюс минус пи бөлінген 3 болатын плюс 2 пи кадик зерчиннен алынған. Бұл бірінші жағдайдағы шешімі. Екінші жағдайда енді косинус x, яғни бұл жерде жаңа u0 дегенбіз, енді u-дің мәні 0,5. Енді бұл жерде 0,5, ал косинус y 0 болады. Онда x-тің мәні 0,5 болса, плюс минус пи бөлінген 3 плюс 2 пи бізде kn бар, m болсын, m зерчиннан дейік. Ал y дегеніміз 0 болған мәні пи бөлінген 2 плюс пи n болады. Пи бөлінген 2 плюс пи n. Жоқ, мына жерде 0 болатын мәнде период бізде пи n ғана болу керек. Период пи n болу керек. 0 болған жерде период пи q дей салайық. Дағы q зерчиннан алынған дейміз. Сонымен берілген теңдеулердің шешімдер жиыны мынандай жұптардан тұрады екен.